Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін сіздермен электроэнергетика мамандығы да оқитын бакалавр оқу бағыты бойынша оқитын студенттер үшін кәсіпорындарды электрмен жабдықтауды жобалау пәнін бастаймыз. Пәнді оқитын сіз дайындаған оқитын сіз дәрістер жинағын оқитын дайындаған аға оқытушы Әгелбаева Мереке Жанатовна энергетикалық жүйелер кафедрасы. Дәрістің осы бағытында өнеркәсіптік кәсіпорындарды электрмен қамтамасыз ету мәселесі баяндалады. Электрлік жүктемелердің есептеулері, қосалқы станциялардың электр құрылғыларын, желілер мен серіктестерін таңдау, электр энергиясын тарату тәсілдері, реактивті қуатты өтемелеу мен өтемақысын сапалық қамтамасыз ету жан-жақты қарастырылған. Өндірістік кәсіпорындарды электрмен жабдықтау жүйесін жобалаудың мәселелері, өндірістік кәсіпорындарды электрмен жабдықтау жүйесін жобалаудағы техникалық, экономикалық есептеулер, электр жабдықтарын таңдау, жалпы өндірістік спецификалық тұтынушыларды электрмен жабдықтау және найзағайдан қорғаныс қарастырылған. Бізде бұл дәрістер жинағында 7 лекция қарастырылған, 7 дәріс. Осы дәрістердің әрбір дәрістің соңында сіздерге арналған сұрақтар болады. Сол сұрақтарға келесі сабақтың басталуына бір күн қалғанға дейін сол сұрақтарға жауап жазып маған жібересіз деп бірге қарастырамыз. Және де осы 7 видео сабақ болады. Осыларды осы дәрістермен және де сіздерге берілген тапсырмалармен бірге бірігіп жұмыс істеуге тырысайық. Бірінші дәрісіміз ол электрмен жабдықтау жүйесіне қойылатын негізгі талаптар және электрмен жабдықтау сұлбасын салудың негізгі принциптері, қоректендіру көздері, дәрістің мазмұны, бұл жерде электрмен жабдықтау сұлбаларын салудың негізгі принциптері мен шарттары, дәрістің мақсаты, қоректендіру көздерімен танысу. Рационалды түрде орындалған өндірістік кәсіпорынды электрмен жабдықтаудың жаңа жүйесі келесі талаптарды қамтамасыз етеді. Үнемділік, электрмен жабдықтау сенімділігі, іске асыру қауіпсіздігі мен ыңғайлылығы, электр энергиясының сапасы, жүйенің икемділігі, ары қарай даму мүмкіндігі, қорек көзінің тұтынушының электр қондырғыларына максимал түрде жақындауы, сонымен қатар құрылыс монтаж жұмыстардың орындау мерзімі қысқа болуы керек. Тағы да мүмкіндігінше жүйелер электр энергиясы мен түсті металдар аз шығындалатын шешімдер жүйелерде түсті металдар аз шығындалатын шешімдері қолдануы керек. Электрмен жабдықтауға қойылатын маңызды талаптар. Соққылық жүктемесі тез ауысатын циклды түрде қайталанатын электр қабылдағыштар, электрмен жабдықтау жүйесінің барлық режимдерінде қоректендірілуі ажырамауы тиіс электр қабылдағыштар, лас ортадағы зоналарда орналасқан электр құрылғылары, электрмен жабдықтау жүйесін салғанда электр энергиясын
қабыл отағыштардың категорияларын есепке алу қажет. Категорияларды анықтағанда жаңағы қойыл талаптарын ескеру керек. Электр қондырғыларының ережелері сәйкес электр қондырғыларының ережелерімен сәйкес бірінші деңгейлі электр қабылдағыштар үшін екі өзара резервтелетін тәуелсіз қорек көздері қарастырылады. Екінші деңгейлі электр қабылдағыштарды электр энергиясымен жабдықтауда оларды екі өзара резервтелетін тәуелсіз қорек көздерімен қамтамасыз ету ұсынылады. Екінші категорияға апаттық режим кезіндегі негізгі өндірістің жұмысын жалғастыру мүмкін емес болатын технологиялық қондырғылар кіреді. Тұтынушыларды электрмен жабдықтаудың біртекті қажетті резерв деңгейімен қамтамасыз етіледі. Резервтеу негізгі өндірістің апаттан кейінгі режимін жалғастыру үшін қажет. Үшінші категориядағы тұтынушыларды қоректендіру резервтеуді қажет етпейді. Электрмен жабдықтау сұлбаларына қойылатын талаптар мен оның параметрлері тұтынушы сенімділігінің деңгейі мен қуатына байланысты. Екінші деңгейлі электр қабылдағыштарды электр энергиясымен жабдықтауда оларды екі өзара резервтелетін тәуелсіз қорек көздерімен қамтамасыз ету ұсынылады. Екінші категорияға апаттық режим кезіндегі негізгі өндірістің жұмысын жалғастыру мүмкін емес болатын технологиялық қондырғылар кіреді. Электр қондырғыларының ережелеріне стандарты бойынша 131.09.97 жалпы тағайындалу бойынша электрмен қамтамасыз ету жүйелерінде сапа нормаларына сәйкес қажетті мөлшерде электр энергиямен қамтамасыз ету керек. Электр энергиясы сапасының төмендеуі энергияның қосымша шығынына және де электр тораптарының өткізу қабілетін төмендетеді. Электр машиналарының конденсаторлық құрылғылардың электр қондырғыларының және тағы басқа қызмет ету мерзімінің азаюына алып келеді. Трансформаторлық және тарату қосалқы станцияларды электр энергиясының тұтынушылардың электр құрылғыларына максималды түрде жақындату қажет. Нәтижесінде терең ендіру арқылы трансформациялар сатыларының санын қоректендіру және тарату тораптарының жоғары кернеуін азайтамыз. Магистральды тоқ сымдарын ендіре аламыз. Есептік ол максималды қуаттың шамасы бойынша кәсіпорынды бөлуге болады. Мини бірліктен жүздікке киловаттқа дейін кішісінде ұсағында 3-тен 5 мегаватқа дейін, орташа 5-тен 75 мегаватқа дейін, ірілері 75-500 мегаватт, өте ірілері гиганттары 1000 мегаватқа жуық болады.
өндірістік кәсіпорындарда электрмен жабдықтау сұлбалары келесі негізгі принциптерді есепке алып құрастырылуы қажет. Қоректендіру көздері электр энергиясын тұтынушыларға максималды түрде жақын болуы қажет. Терең ендіруді кең түрде енгізу және бытықсы 2-3 және одан көп терең ендірілген қосалқы станцияларға бөлі мүмкіндігін болуы қажет. Әр кернеудегі электр энергиясының тартылуы мен трансформациялау сатысының саны мүмкіндігінше аз болуы керек. Қосалқы станцияның электрлік қосулары мен электрмен жабдықтау сұлбалары, электрмен жабдықтау және резервтеу деңгейі біріктігі қамтамасыз ету қажет. Электр энергиясының таратуды қоректендіру магистральды сұлба арқылы жасауға кеңес етіледі. Радиалды сұлбалар негізделуіне байланысты қолданылады. Электрмен жабдықтау сұлбасы өндірістің технологиялық сұлбасын есепке алып, блоктың принципте орындалуы қажет. Параллель технологиялық желілердегі электр қабылдағыштарын қоректендіру қосалқы станцияның әртүрлі шиналардан алынады. Өзара технологиялық агрегаттар бір секциядағы шинадан қоректендіру алуы қажет. Электр тораптарының барлық элементтері жүктелуі тиіс, өйткені ол шығынның азаюына себепкер болады. Резервтеу электрмен жабдықтау сұлбасының өзінде қарастырылады. Ол ажыратылған жүктемелерді жұмыс жасап тұрған сұлба элементтері арасында өзара таратылады. Сонымен қатар, электр қондырғыларының асқын жүктелу қабілеті қолданылады. Және жекеленген жағдайларда жауапты емес тұтынушылар өшіріледі. Тораптағы жұмыс жасамайтын элементтердің болуы негізделуі қажет. Тораптағы электрмен жабдықтау элементтерінің жеке жұмысын қолдану керек. Желінің, секцияның, тоқ сымдарының, трансформаторлардың, яғни тоқ күші және тоқ күші мен ырқаны оңайлату үшін кәсіпорынның электрмен жабдықтау жүйелерін терең секциялануды қолдану қажет. Кернеудің барлық сатысында кеңінен қолдану кез келген категорияларды жүктемеде терең секциялау сұлбасын қолдануға мүмкіндік береді. Кейбір жағдайда энергиямен жабдықтаушы ұжымдармен келісу арқылы параллель жұмысқа рұқсат беріледі. Мысалы, соққылық тез айнымалы жүктемені қоректендіруде, егер электр қозғалтқыштарының өздігінен қосылуында АВР рақ дегеніміз бұл жерде автоматический ввод резерва, резервтің автоматты қосылуы қажетті тез қосылуды қамтамасыз етпесе. Электрмен жабдықтау мәселелері объектінің бас жоспарын
құрастырған кезде құрылыстық және технологиялық сұрақтармен бірге шешілуі тиіс. Кешіріңіздер, жаңа РК деп айтпай кеттім. Бұл РК дегеніміз резервті қосылу, ал РАК резервті автоматты түрде қосылу. Шешілуі тиіс. Кәсіпорындарды рационалды электрмен жабдықтаудың мәселелері осы аудандағы жалпы энергетикамен бірге қарастырылуы тиіс. Электрмен жабдықтаудың шешімі ауданды электрлендірудің алдағы жоспарын есепке алуы тиіс. Себебі ол барлық саланы электрмен жабдықтаудың қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Сол кәсіпорынның аумағындағы рационалды шешім әрдайым жалпы осы ауданды электрлендіруде тиімді және арзан болмайды. Көптеген кәсіпорындардың негізгі қоректендіру көзі электр станциялары, сонымен бірге генераторлар, кернеуінің шиналары, өзіндік жылу электр орталығы және энергия жүйенің аудандық қосалқы станциялары. Тәуелсіз қоректендіру көзін таңдауды энергия мен жабдықтаушы ұжым жасайды. Ол жерде қосылудың техникалық шарттары, оның сипаттамасы көрсетіледі. 90 жылдардың басында энергия жүйеде аудандық қосалқы станциядағы 110-220 киловатт кернеудегі шиналардан тұтынушыларды қоректендіру жоспарға алынады. Ол генератор тораптарын гальваникалық босату және тораптағы әртүрлі тұтынушылардағы зақымдалудың генератор жұмысында әртүрлі әсерін жоюға мүмкіндік береді. Салынып жатқан электр станцияларында тұтынушыларға арналған 6, 10 және 35 киловатт тарату құрылғылары қарастырылмаған. Барлық қуат жақын аудандық қосалқы станцияларына 110 және 220 киловатт кернеуде беріледі. Кәсіпорындарда өзіндік жылу электр орталығын салу да тиімсіз болып табылады. Мұндай шешімдер энергия компаниялар үшін экономикалық жағынан тиімді, бірақ ол тұтынушыларды электрмен жабдықтаудың беріктігін төмендетеді. Электрмен жабдықтау жобасын құрастырушы тәуелсіз қоректендіру көзінің берінің апаттық ажыратылуы кезінде электр қабылдағыштарының ажыратылмай қоректенуін анықтайтын келесі факторларға ерекше мән беру қажет. Апаттық режимнен кейінгі қоректендіру көзінен қалған тұрақтылығын кернеу шамасы 0,9 номиналды кернеуден аз болмауы тиіс. Бір қоректендіру көзі апаттық ажыратылғаннан және релелік қорғаныс пен автоматика әсерінен кейін қалған қоректендіру көзі қысқа уақыттағы кернеу төмендеуі болуы мүмкін. Егер кернеу жоғалуының шамасы мен оның ұзақтығын қалған қоректендіру көзінің электр қабылдағыштарының ажыратылуына алып келетін болса, онда ол қоректендіру көзін тәуелсіз болып саналмайды. Резервті қоректендіру көзі қалған кернеудің шамасы 0,7 номиналды кернеуден төмен болмауы қажет. Өзіндік электр станциялары жылу электр орталығын гидроэлектр станцияларын салу келесі жағдайларда тиімді болады. Қ
кәсіпорынның буға және ыстық суға қажеттілігі біршама болғанда, кәсіпорында қалдық отын және тағы басқа және оны электр станцияға қолдана алу мүмкіндігі болғанда, қашықтығы біршама немесе энергия жүйенің қуаты жеткіліксіз болғанда, қоректендіруі ажырамау тиіс, ерекше топтағы электр қабылдағыштар бар болса, ал өзіндік қоректендіру көзінің электрмен жабдықтауды резектеуге керек болса. Өзіндік қоректендіру көзінің көзі ретінде қолданатын электр станция жақын маңдағы энергия жүйенің электр торабымен электрлік байланыста болуы тиіс. Байланыс тікелей генераторлық кернеумен немесе байланыс трансформаторлар арқылы жоғары кернеуде жүргізіледі. Өндірістік кәсіпорындарда электр энергиясын қабылдау орны ретінде бола алады. Ірі кәсіпорындарындағы терең ендірілген қосалқы станциялар арасында электр энергиясын таратуға арналған кернеуі 110 кВт және одан жоғары түйіндік тарату қосалқы станциялары. Кернеуі 35 кВт және жоғары бас төмендеткіш қосалқы станциялары бір немесе бірнеше болғанда. Кернеуі 35 кВт және жоғары терең ендірілген қосалқы станциялардың қоректендірілуі энергия жүйенің қосалқы станциясынан алынса, орталық тарату қосалқы станциялары немесе тарату қосалқы станциялары егер кәсіпорынның тарату тораптарымен қоректендірілуін кернеуі бірдей болса. Кернеуі 6-дан 20 кВт-қа кВт электрлік жүктемесі аз кәсіпорындарының трансформаторлық қосалқы станциялары электрлік жүктемесі 100-150 мегаватт және одан жоғары ірі энергия қабылдайтын кәсіпорындарда электр энергиясының қабылдағышы ретінде кернеу 110-500 кВт түйіндік тарату қосалқы станциялары қолдана алады. Түйіндік тарату қосалқы станциялары әдетте энергия мен жабдықтаушы ұжымның қарауында болады. Сондықтан олар ережеге сай өндірістік кәсіпорынның алаңынан тыс, бірақ оған жақын аралықта орналасады. Егер түйіндік тарату қосалқы станциясы бір кәсіпорынның терең ендірілген бірнеше қосалқы станцияларында қоректендіруге арналса, онда олар кәсіпорынның территориясында орналаса алады. Және өндірістік кәсіпорынның қызметкерлері қызмет жасай алады. Жүктемесі бірнеше ондаған мегаватт кәсіпорындарда электр энергиясының қабылдағышы ретінде БТқ-сы ПГВ 6-10 кВт 10 кВт трансформаторлық қосалқы станциялары бола алады. Кәсіпорындардағы электр энергиясын қабылдағыш орындар саны бірнеше факторлармен қоректендірудің біртектігіне қойылатын талаптармен кәсіпорынның сатылы дамуымен экономикалық тиімділігімен анықталады.
Жалпы электрмен жабдықтау жүйесі деп, біз электр энергиясын өндіру, жеткізу және таратуға арналған құрылғылар жиынтығын айтамыз. Қалалардағы алғашқы электростанциялары көшелерді жарықтандыру, электрлі көлікті фабрикалар мен зауыттарды қоректендіру үшін салынған болатын. Электрлік энергия әртүрлі кернеудегі электрлі желілер және электр тарату байланыс жолдар арқылы жеткізіледі және таратылады. Қазіргі уақытта электр энергияны өндіру, жеткізу және тарату жиілігі 50 Гц 3 фазалы айнымалы тоқ арқылы жүзеге асырылады. Қала аумағында орналасқан тұтынушыларды қоректендіру үшін арналған арнайы электрлік жүйесі құрылады. Және олардың өзіне тән ерекшеліктері болады. Өнеркәсіптің электрмен жабдықтау жүйесі кәсіпорындық электр энергия қабылдағыштарын электр энергиямен қоректендіру үшін құрылады. Кәсіпорындық электр энергия қабылдағыштарына әртүрлі механизмдердің электродвигательдері, электрлік пештер, электролиз құрылғылары, электрлік дәнекерлеуге арналған аппараттар мен машиналар, жарық беретін қондырғылар жатады. Электрмен жабдықтау жүйесін ұтымды таңдаудың басты шарты ол есептік жүктемелерді дұрыс анықтау. Жүктемелерді электр желілерінің жекелеген тораптарын кезекпен қарастыра отырып, төменгі сатыларынан жоғарғы сатыларына қарай есептеу керек. Есептік жүктемелерді анықтаудың дәлдігі шығарылатын есептің сипатына байланысты тағайындалады. Есептік жүктеменің шамасы өндірістің белгілі бір деңгейіне немесе анықталған мерзімде тиісті болады. Жүктемені анықтаудың анағұрлым дәлдігі тұтынушыға енгізгенде ғана белгілі болады. Қаланың электрмен жабдықтау жүйесінің элементтерінің жүктемесін шамамен алынған көрсеткіштермен есептейді. Қоғамдық тұрмыстық сипаттағы тұтынушылардың жүктемелерін есептеудің нақты тәсілдері жоқ. Сондықтан мұндай түрдегі есептерді жуық әдістермен жүргізеді. Жүктеме өндірістің технологиялық процесін, тұрғындардың еңбек және тұрмыстық тәртібін ұйымдастыру ерекшеліктермен анықталатын көптеген жағдайларға байланысты болғандықтан ықтимал шама болып табылады. Электр қабылдағыштардың сипаттамасы электр тұтынудың сипатына және электрлік жүктеменің көрсеткіштеріне байланысты қаланың барлық тұтынушылары белгілі бір топтарға бөлінеді. Олар қаланың қоныстандыру зоналарының тұтынушылары, кәсіпорындық тұтынушылар, жалпы қалалық үй-жай тұтынушылары, су құбыры, жерасты су құбыры және тағы басқа. Қалаға жанасқан аудандардың тұтынушылары болып табылады. Қоныстандыру зоналарының тұтынушыларына ғимараттар, яғни тұрғын және коммуналдық қоғамдық үйлер жатқызылады. Қоныстандыру зоналардың тұтынушылары электрлік энергия түрлендіру әдісіне байланысты келесі электр қабылдағыштарды қолданады. Ол электр энергиясын жылуға түрлендіретін электрлік қыздыру аспаптары мен қондырғылары, электрлік энергияны механикалық энергияға түрлендіретін технологиялық қондырғылар, радио қабылдағыштар, теледидар және басқа да қондырғылар. Қазіргі кезде пәтерлердің электр қабылдағыштармен толтырылуы тұрғындардың материалдық деңгейіне және өмір сүру жағдайына, дүкендерде аспаптардың болуына, тұрғындардың жұмыстық қызметтің ұйымдастырылуына байланысты болады.
Жекелеген тұтынушылардың активті және реактивті жүктемелері айнымалы шамалар қатарының кездейсоқ функциялары болып табылады. Жүктемелерді математикалық статистика әдістерінің көмегімен өнделген тәжірибелік мәліметтердің негізінде анықтайды. Активті реактивті жүктеме үшін орташа максимум келесі орташа максимум бізде максимум формуламен анықталады. Бұл жерде өлшеулер кезіндегі жүктеме максимумның мәні өлшеулер саны орташа квадраттық ауытқуы есептік максимум болады. Қалыпты таратудағы нормалаған ауытқу коммуналды тұрмыстық тұтынушылар үшін 2 деп алуға болады. Электрмен жабдықтау сызбасын және желі кернеуін таңдау кезінде желі кернеуін ток көзінен электр қабылдашқа дейін энергия трансформациялаудың қолайлы санын және желілердің номиналық кернеуін анықтау қаланы электрмен жабдықтау жүйесін жобалағанда негізгі мәселелердің бірі болып табылады. Желілерді дамыту кезінде электрмен жабдықтау жүйесінің барлық сатыларындағы номиналық кернеуі жоғалады және аралық трансформациялық энергия жойылады. Қалалық электрмен жабдықтау жүйесі үшін келесі номинал қолданылады. Жоғарғы киловатт жоғарғы кернеуліктегі жабдықтаушы желі. Біз жаңа айтып өткендей, электрмен жабдықтаушы желіде жоғарғы кернеулік ретінде 220 және 330 киловатт қолданғанда 220-330 киловатт түріндегі трансформациялы негізі болып табылады. Үлкен қалалар және өндірістер үшін желдегі шығындары ол 11 миллионнан астам киловатт кернеу жүйесімен салыстырғанда анағұрлым аз болады. Электрмен жабдықтау сызбасын таңдау кезінде жаңағы өндірісті электрмен жабдықтау жүйесі дегеніміз ол жаңағы өндіріс аумағындағы орналасқан барлық кернеуліктегі электр желілердің жиынтығы болып табылатын жүйені қарастыру. Бұл жүйе кернеулігі 35 киловатт және одан жоғары электрмен жабдықтаушы желілерді және кернеуге дейінгі қалалық тарату желілерін қамтиды. Содан кейін біз жаңағы ток және кернеу трансформаторларын таңдаймыз. Себебі жоғарғы қуатты электр жүйесіне және кішкентай қуатты қосалқы станция трансформацияларынан қоректенетін токтан трансформаторлар динамикалық тұрақтылығы бойынша қысқаша тұйықталу токтарына тұрақты емес болғандықтан кейде бұл шама бір шама үлкен болуы. Бұл әсерінен ток трансформаторларын жоғарғы кернеу жағына қоюға келмейді. Сондықтан оларды кіші кернеу жағына орналастырады. Ал трансформаторларды сақтандырғыштармен қорғау жүзеге асырылады. Келесі сіздерге арналған сұрақтар. Бұл жерде бірінші сұрақ. Өндірістік кәсіпорындарды электрмен жабдықтаудың жаңа жүйесі қандай талаптарды қамтамасыздандырады? Электрмен жабдықтауға қойылатын маңызды талаптар қандай категориядағы тұтынушылар қоректендіру резервтерді қажет етпейді? Электрмен жабдықтау сұлбарларына қойылатын талаптар мен оның параметрлары
Екі өзара резерттелетін тәуелсіз қорек көздері қандай деңгейлі электр қозғаушы үшін қарастырылады? Электр энергиясы сапасының төмендеуі қандай шығындарға келеді? Өндірістік кәсіпорындарда электр мен жабдықтау сұлбалары келесі негізгі принциптерді есепке алып құрастырылуы қандай принциптер құрастырылуы керек? Электр мен жабдықтау жобасын құрастырушы тәуелсіз қоректендіру көзінің біреуінің апаттық ажыратылуын кезінде электр қабылдағыштарының ажыратылмай қоректенуін анықтайтын келесі факторларға ерекше мән беру қажет. Қандай факторларға мән береміз? Және де өздік электр станцияларын, жылу электр орталығы, гидроэлектр станцияларын салу келесі жағдайларда тиімді болады. Бұл жерде қандай жағдайларда тиімді болады? Өндірістік кәсіпорындарда электр энергиясын қабылдау орны ретінде бола алады. Сіздерге арналған сұрақтар түсінікті деп ойлаймын. Келесі дәрісте кездескенше сау болыңыздар.